В эфире второй дневник конкурса молодых исполнителей «Жас Канат». Генеральный продюсер международного фестиваля «Азия Даусы» Арманжан Байтасов встретился с финалистами конкурса «Жас Канат» в студии холдинга Тан Медиа Групп. Впервые после длительного перерыва проводится конкурс «Жас Канат». Для нас это очень важное мероприятие, для нашего медиахолдинга, для фонда «Азия Даусы». Сила бренда «Жас Каната» она настолько большая, что как только мы просто объявили после 4-летнего перерыва, что восстанавливается конкурс «Жас Канат», к нам пришло очень много заявок. Хотя проблем даже было технических много, потому что менялся офис, закрывался старый офис «Азия Даусы», где раньше сидел, работали Иргалиев и Пономарев, да? Приходилось переезжать, даже юридического адреса в какой-то момент не было. И все равно, невзирая на это, мы быстро смогли собрать заявки, быстро прослушать это все и начать отбор кандидатов, кто станет финалистами. Тот человек, который победит, станет лауреатом, это действительно невероятный знак качества, потому что вас оценивать члены жюри будут, когда вы услышите имена, вы поймете, что это все очень и очень серьезно. Так что желаю вам успехов, пусть победит сильнейший. Мен Кабдулла Мадина, Павлодар қаласынан келіп тұрмын. Қазіргі таңда Қазақ ұлттық өнер университетінің 2-ші курс мамандығында оқимын, эстрада мамандығында. Жалпы осы Алматы қаласына келгеннен бері мен ойлағанмын, тек қана репетициялар болады деп, бірақ та біздің көңілімізді кішкене аулап, көптеген әдемі жерлерді аралатып, біздің жоспарымызда тек қана осы репетициялар ғана емес, серуендеу сәттері де, күнделік түсіру сәттері, видео, фото жасау сияқты қызықты сәттер өте көп болды. Жалпы барлығы маған өте қатты ұнап жатыр. Барлық конкурсанттарға сәттілік тілеймін. Барлығы тек жақсы болады деген ойдамын. Саған арнап жаздым достық хат, тірі сезім жақсы марқалап. Бірде әкең жібермейді, бірде шешең жібермейді. Айтшы оның несі махаббат, айтшы оның несі махаббат, айтшы оның несі махаббат. Саламатсыздар ма, менің есімім Нариман. Солтүстік Қазақстан облысы Петропавл қаласынан Қызылжар елінен келіп отырмын. Жас Канат туралы айтат кететін болсақ, студент кезімнен білем бұл конкурсты. Бұл конкурс маған өте сондай бір дәрежесі биік байқаулардың бірі болатын, сондықтан осы конкурсқа қатысуды өзім армандайтын. Арманым орындалғанына шексіз шүкір. Сезім өте жақсы. Осы конкурс туралы айта кететін болсақ, декабрь айында ма где-то положение келетін болатын. Сол положение бойынша видеоларымызды түсіріп, костюмдарымызды іріктеп, қатты бір сондай бір волнительный момент еді ғой, сондай бір сезім болды іште. Барлығын реттеп жіберген болатын. Сосын бір 3 айдай ма, 4 айдай ма күттім. Уже 4-ші айда шыны керек, үмітім үзіле бастады, өтпей қалған шығарым деген сияқты. Кейін күндердің бір күнде почтамды ашып қарасам, ответ келіпті, хабарлама келген, кәдімгі письмо, сосын положение, не істеу керек деген сияқты. Өте қатты қуанып кеттім. Достарыма айтып, әке-шешеме айтып, келіншегіме айтып, сондай бір чемоданный настроениемен жүрдім, тезірек жетсем екен деген, көрсем екен. Шынын айтсам, ожидание реальность дейді ғой, сол ожидание, реальность барлығы даже мен жаңағы представлять еткеннен де артып түсті. Өйткені мына қаншама участниктар бар, қыздар, ұлдар, каждыйның әндерін бэндқа, оркестрге салу ол үлкен еңбек. Одан қатар біздерді жаңағы барлығымызды экскурсия жасап жүр қаланың ішінде. Абай театрына бардық, Медеуге бардық, кеше Көктөбеге бардық. Бүгін
таң медиаға келдік, Арманжан ағамызбен біраз сөйлесіп қалдық, өте жақсы әсер алдық. Өте ұйымдастырушыларға алғысым шексіз қатысушы ретінде. Сондықтан сіздерге денсаулық тілеймін, барлығы жақсы болсын, сіздерде жұмыстарыңыз алға баса берсін. Ал Жас қанат конкурсында тек мықты жеңсін. Ребята окунулись в атмосферу медиасферы, прошли небольшую экскурсию по всем подразделениям холдинга и даже спели с Арманжаном Байтасовым. My mama don't like you and she likes everyone. And I never like doing that I'm his bro. Финалисты конкурса «Жас қанат» также посетили музыкальную студию «Сен» певицы Динары Султан. Сәлем достар, бүгін Сен студиясында Жас қанат байқауының қатысушыларына керемет экскурсия өтіп жатыр. Мен өте қуаныштымын. Үміткерлерге ең бастысы қорықпай, тек қана алға деп жүре беруге тілеймін. Сондықтан бұл байқауда сіздер міндетті түрде шынымен де қазір жеңімпазсыздар, өйткені сіздер қазір керемет байқаудың үміткері болып отырсыздар. Сондықтан Сен студиясына келгендеріңізге үлкен рахмет, және де ұнап жатыр деген ойдамын. Енді Жас қанаттан кейін де бізге келіп дәріс алуларыңызға сенемін. Сондықтан сәттілік бәріңізге. Проводя экскурсию, Динара Султан рассказала, что в студии могут записываться не только сольные исполнители, но и небольшие музыкальные коллективы с инструменталистами. В завершении экскурсии Динара Султан отметила, что двери студии «Сен» всегда открыты для участников конкурса «Жас қанат». Безусловно, на сцене особую роль играет сценический костюм артиста. С финалистами поработали профессиональные стилисты, которые помогли конкурсантам создать многомерный и яркий образ. Нам важно знать, во-первых, в чем будет участник. Во-вторых, какой посыл он несет через песню. Это будет весело, или это будет душевно, или это будет зажигательно, имеет значение. А еще третья составляющая именно сценического образа – это то, на каком фоне будет человек работать. Потому что рискуем красивым фоном забить участника. Или наоборот, не докрутить образ через картинку. Поэтому здесь очень важно вот эта вся целостность. Знаете, конечный результат будет понятен тогда, когда мы поработаем с графическими дизайнерами. Потому что пока все действительно гармонично. Первая участница нам показала, пока все хорошо. Но у нас еще впереди сколько их? 19. Вот, поэтому будем смотреть, выбирать. В любом случае, это будет красиво, я вас уверяю. В разные годы конкурс подарил отечественной эстраде таких звезд, как Медеу Арынбаев, Ерлан Кокеев, Нурлан Абдулин, Бауржан Исаев, Димаш Кудайберген, Сакен Майхазиев и многие другие. Лауреаты конкурса прошлых лет дали ценные советы всем участникам конкурса «Жас қанат». Побольше самобытности, побольше к народным традициям, потому что вот у нас такой клондайк, у нас такой большой материал, который оставлен нашими предками. Всех призываю, чтобы искали поиск, черпали вот с народного творчества, с народных песен, да. И главное не испортить. Главное понимать цели и задачу, чего они хотят в этой жизни. Если они хотят, они обязательно добьются конечной цели. Нужно представлять себя. Как это проходило у меня, когда я подал заявку на конкурс «Жас қанат», и когда я вот подал заявку и шел в сторону дома, я представлял, что меня все знают, что все со мной здороваются. О, здрасте, вы Ерлан Кокеев, я это представлял. И в конце концов, через несколько лет я это получил. Ну, это как бы первый момент. И во-вторых, конкурс «Жас қанат» — это такая некая ступень и трамплин для чего-то. И у каждого так или иначе
будут в жизни некие препятствия. Они так и так будут. И многие двери будут закрыты. Но знаете, из 10 дверей одна точно откроется. И даже если все 10 будут закрыты, залезьте в форточку. Скажу из своего опыта, я сам педагог. Не надо ничего придумывать. Надо делать то, не просто то, что ты умеешь, а то, чему тебя учили. Потому что педагог – это главное, наверное. Поэтому не надо лезть из шкуры вон. Просто надо быть самим собой. Это сказать очень легко, конечно, но когда ты выходишь на сцену, на конкурс и чувствуешь соперничество, конечно, там эмоции немного другие. Но тем не менее, надо просто... Я всегда на любом конкурсе представлял своего педагога, просто что только единственный мой педагог сидит в зале, больше никого нету, и я исполнял и пел только для своего педагога. И все, а остальное природа сделает свое. За многие века у казахского народа сформировались самобытные традиции и обычаи. Одним из таких является бата – обычай благословения. Дающий бата просит милости для других. Пожелание всегда совершал старший по возрасту человек. Всем финалистам конкурса «Жасқанат» выпала честь получить бата от долгожительницы Канши Карсыбаевой, которой в этом году исполнится 107 лет. У Канши апа 5 детей, 29 внуков, 33 правнука и 27 праправнуков. Құдайым аңлай көр, қыдыр бабам қолдай көр, іш жамандық болмасын, аман есен, абырлы боп, ел іргесі дені сау боп. Құдайым оңласын, қарақтарым оң жағынан келсін оңласын. Қыдыр бабам қолдап, аман есен боп, мынау халқым дені сау болсын, ел іргесі аман болсын екен, соны тілеймін Құдайдан. Елдерге аман боп, мынау жастарым өніп өсіп, ауыздарына жақсы сөздерін салып, жақсы жігіт болып, Қазақстанын билеп, аман есен боп, бала шағадарының қызын көріп, елдерге аман боп, өздері тату тәтті боп, бірінің сөзін бір алып, алалы болмай, жақсы сөйлесіп жүрсе екен жастарым. Аман есен болыңдар, қарақтарым. Алалық болмаңдар. Алалық қиын болады. Өздерің тату, тәтті. Осы маржандай болыңдар. Сонда ел іргесі де аман, өздерің жолдарың да болады. Жақсы боласыңдар. Қарақтарым, аман есен болыңдар. Өзім бір кішкене қорққан жерім бар осы. Елімнен. Енді содан Құдай сақтасы екен, Алла маңғысы екен, Алла содан абайы. Халқым аман болса екен. Халқым жас балаларым аман болыңдар. Ұлдарым сендер бастықсыңдар, сендердің арқаларың осы істеп жүрген. Сендерге көмекші болған. Қыздарымның да жолы болып жасы ұзақ болсын. Қыздарым сендерге көмекші. Қандай жақсы заман болды. Мұндай заманды мен баяғыдан көргем жоқ. Мына заман деген заман қандай жақсы. Енді осыдан бұзылмай, осылай жүре берсе екен халқым, Құдайы айналайын. Менің көрмеген, білмеген жерім жоқ, бәрін көрдім. Ой, қарақтарым соны, жақсы болыңдар. Ел іргесі аман болсын. Тату тәтті боп, өсіп, өніп келе жатқан балаларымның аузына Алла жақсы сөз салып, аман есен болып, тату тәтті боп, араз аштық болмасын қарақтарым. Сондай болыңдар, аман есен болыңдар. Жастарым, Қыдыр бабам қолдасын, Тәңірім оңласын. Не тілесеңдер, тілектерің Алла қабыл қылсын қарақтарым. Тілектерің қабыл болсын, жастарым тілектерің қабыл болып, дендерің сау болып, елдерге аман болса екен Алла.